Өзгеде ақпарат. Түркістан облысы бойынша 2021 жылдың 1 қаңтары мен 12 қаңтар аралығында пневмония ауруымен 57, ал коронавирус жұқтырған 117 жағдай тіркелген. 100 мың халыққа шаққандағы көрсеткіш 5.8% құрап отыр. Ең бастысы, қазіргі өңіріміздегі ахуал жасыл аймақта, яғни тұрақты деңгейде тұр. 101 науқас стационарлық ем қабылдап жатса, амбулаториялық жағдайда ем қабылдаушылар саны 108 адам. Ал науқастармен қарым-қатынаста болған 410 адам бақылауға алынған. Бұл туралы облыстың бас санитарлық дәрігері Нұрбек Нышанов мәлімдеді. Оның айтуынша, мобильді топтармен 2254 нысан тексеріліп, 171 айыппұл салынған. Яғни карантин талаптарын сақтамау деректері бойынша салынған айыппұлдар саны 8 миллион теңгеден асады. Сондықтан сала мамандары бірінші кезекте тиісті талаптарды сақтауды ескертеді. Кәсіпкерлік нысандарға, былай айтқан кезде кафелерге, жаңағы рұқсат етілмеген нысандарда той жиын болатын болса, біз прокуратура органдарының құқықтық статистика несінде біз жаңағы жоспардан тыс тексеру тағайындап ашып, соны тексеру жүргіземіз. Осы қазіргі таңға дейін біз осындай 17 объектін тексердік, соның ішінде 5-еуін біз экономикалық сотқа өткіздік. Себебі тексерген кезімізде сондай жағдайларға жол берілген себептен енді қазіргі осы қаңтар айында сот жүйесіне біз талап арыз бергенбіз. Осы қаңтар айында қарастырылып, солардың жаңағы жұмысын тоқтату туралы шешім қабылданады деп отырмыз. Жаңа көпшілік мынау нелер кемшіліктер, мінекей атап айтатын болсақ, бір жағдайда беташар, бір рет келін түсіру, бір жағдайда қыз ұзату, екі ұжымдық жиын, үш көкпар, жалпы 8 отбасылық мерекелік шаралар анықталып, тоқтатылып, жауапты тұлғалар әкімшілік шаралар көріліп, айыппұлдар салынды. Дәрілік заттармен бізде қамтамасыз етілген, 2 айға жететін қор бар, оның 70% мекемелердің өздерінде, қалған 30% біздің басқарманың қоймасында тұр. 2 айлық қор бар деп айтуға болады. Өкпені жасанды желдету аппараттарының саны 178-ден 348-ге дейін артты. 8 оттегі станциясы ашылды бізде. Одан басқа 80 бірлік оксигенация аппараты, хайфло деп айтуға болады, ал сатып алынған. Және бізде кислородный концентратор 890, одан басқа оттегі нүктелері 2905 нүкте бар. Ол деген сөз біздің инфекциялық госпитальдердің бәрінде оттегі нүктелері бар, науқастарға жағдай жасалынған. Бізде лаборатория, үш лаборатория болатын, жылдың басында, 2020-ның басында, қазіргі таңда 10-ға көтерілді. Бізде 10 зертхана жұмыс жасап отыр. Күнде 2500-нан 3500-ға дейін анализ алынады. Бүгінгі күнге дейін 398748 адам тексеруден өткізілді.